Қысқы соғыстың тактикалық ерекшелігі. Гонка патрулей деген жарыстың бұл негізгі тарихы фин соғысынан пайда болған. Сырғана батудың ұрыстағы ұтымдылығы. Шығыста қар қалың түседі, сондықтан біздің әскерлерге шаңғы дайындығы өте қажет. Әскеріміздің қысқы дайындығы жайында айтатын боламыз. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Біз қазір Бурабай баурайындамыз. Мұнда Қазақстан қарулы күштерінің арасында қысқы спорт түрлерінен 16-шы спартакиада өтіп жатыр. Бүгінгі бағдарламада осы жарыстың жеңімпаздарымен және әскеріміздің қысқы дайындығы жайында айтатын боламыз. Шаңғы спорты қарулы күштеріміздің міндетті жауынгерлік дайындық курсына енгізілген. Жаз бойы жүгіріп жеңіл атлетикамен айналысса, қар жатысымен шаңғыға тұрады. Сағат саны әскер тегіне қарай әртүрлі. Барлау бөлімдері мен арнайы мақсаттағы жасақтар үзбей жаттығады. Сондықтан чемпион атануға олардың мүмкіндігі басым. Жауынгерлер ай сайын сынақ тапсырады. Алған бағасына қарай әскери бөлімнің, гарнизонның және тұтас өңірлік қолбасшылықтың ұрыстық әзірлігі анықталады. Үздік нәтиже көрсеткендер спартакиадаға жолдама алады. Биылғы додада 17 команда сынға түсуде. Қызметтік міндетінде шаңғыны мүлдем қажет етпейтін құрылымдар да бар. Мысалға, әуе қорғаныс күштері. Әскерлерде әртүрлі бекітілген боевая подготовка дейді ғой. Сонда әркімде арқалай. Бізде мысалға әуе шабуылына қарсы қорғаныс күштерінде 1 сағат беріледі дайындалуға. Өзі 1 сағаттың ішінде сол шаңғында тебе үйрену керек және өзіміздің кәсіби мамандығымыз бойынша да қалмауымыз керек. Ал құрлық әскерлерінде бұл менің ойымша, білмеймін енді, бірақ менің ойымша олар әрдайым дайындалады. Институттар да соған олардың өздерінің план бойынша, жоспарлары бойынша олар ылғи дайындалады. Мысалға Шоқан Уәлиханов атындағы кадет корпусында шаңғы дайындығы өте белсенді өтеді. 2 жылдық оқу курсында кадеттерді мүмкіндігінше кәсіби деңгейде сырғанауға шынықтырады. Түрлі қашықтыққа шаңғымен марш жасайды. Болашақ сержанттар бөлімге түскен кезде жас жауынгерлерді жаттықтыра білуі тиіс. Мейлі ол қар түспейтін аймақ болсын, ебін табуға міндетті. Батыстағы қар бар жер ол Ақтөбе қаласы. Сондықтан сол 3 облыстың 3 өңірдегі жәнегі әскери бөлімдердің әскери қызметшілерін сол жерге жинап, сол жерде іріктеуді Ақтөбе қаласына өткіземіз. Біз енді әртүрлі жағын қарастырып, барлығына дайын болуымыз керек. Қазіргі жаңа деңгейге, жаңа форматқа көшіп, мынау бізге керек емес, мынау керек деп таңдайтын болсақ, онда біз неге дайын болмай қаламыз. Сондықтан жаңағы шаңғы жарысы болсын, жаяу жүгірісі болсын, жаңағы атыс болсын, барлығына кез келген уақытта дайын болуымыз керек. Батыс өңірлік қолбасшылығына қарасты жауынгерлік бөлімдердің барлығы дерлік қар тұрмайтын аймақта жатыр. Десе де роликті шаңғымен жаттығып бабында жүреді. Бүгінгі көрсеткен нәтижелеріне қарағанда Алтай қыз шаңғы тебетін бөлімдерден кем шынықпаған. Бірақ үздіктер қатарынан көріне алмады. Әскери қолданбалы спортқа ауа райының алмасуы өте қатты әсерін тигізеді. Әрине батыс пен оңтүстіктен келген командалардан жүлде күту бекер. Қысқы спорт түрлерінің негізгі бәсекелестік Ақмола гарнизоны мен шығыс өңірлік қолбасшылығы арасында өтетін. Биыл да солай болды. Шығыста қыс ауа райы өте суық болады және қар қалың түседі. Сондықтан біздің әскерлерге шаңғы дайындығы өте қажетті. Мысалға жауынгерлік дайындық кезінде біздің әскерлеріміз полигонға барып оқу жаттығуларын өтеді. Ату сабақтары кезінде мысалға көліктер жүре алмайтын жерлерде жаяу әскерлер шаңғыларын тағып сол шаңғыменен барып шаңғыменен қайтады. Және барлаушы бөлімдер міндетті түрде әрқашанда сол шаңғыменен әртүрлі жаттығулар өтеді. Үздіктерді анықтау үшін сайыстың 2 түрі ұйымдастырылды. Алғашқысы патруль бәйгесі. Бұл 5 спортшыдан тұратын командалық аламан. Яғни жарыс жолына жеке дара шықпайды. Біреу патруль бастығы, қалғандары көмекшісі. Әрқайсысының ара қашықтығы 50 метрден немесе 15 секундтан аспау керек. Орта жолда нысан ату алаңы болады. Құламаған әр шеңбер үшін айып айналымы беріледі. Қорытынды нәтиже мәре сызығын соңғы оп кескен спортшының уақытымен өлшенеді.
гонка патрулей деген жарыстың бір негізгі тарихы Фин соғысынан пайда болған жеке құрам өздерінің арнайы тапсырыстарын орындау үшін 5 адаммен шығып өздерінің әскери мақсаттарын орындаған. Тарихта қысқа қырғын деген атауымен қалған совет Фин соғысы жайлы кеңес одағында айтылмайтын. Себебі өзі бастаған әділетсіз майданның құрбаны болған. Мұна тастар қалай жатса, сол Мұссалме түбіндегі шайқаста қаза тапқан совет солдаттарының мүрдесі дәл солай үсті-үстіне үйіліп қалған екен. Бұл сол қан төгісті еске түсіретін ерекше мемориалдық кешен 3-4 гектардай жерді алады. Ерекше деуінің себебі көлемінде емес, финдердің қолымен жасалуында. Олар мағынасыз майданның жазықсыз құрбандарын таспен көрсеткенде, ескерткіш тақтада қаза тапқан мыңдаған жауынгердің есімі жазылған. Онда көптеген ұлттың өкілдері бар. жылдың 30-шы қарашасы. Қызыл әскердің екі дивизиясы мен бір танк бригадасы шекараны бұзып, Суо Мұссалме қаласына қарай бағыт алады. Құрамында 100 танк, 50 сауытты ұрыс машинасы мен 335 әрі калибрлі атыс қаруымен жабдықталған 55 мың жауынгері бар. Бұған қарсыстырар күштің жоқтығына қолбасшылар сенімді болған. Бірақ қорғанушы тарап аздығына қарамастан күші 4 есе басым жауды тас-талқан етеді. Қалай дейсіз ғой? Жеңістің сыры финдардың сырғана бату шеберлігінде. Ені 4 метрлік жота жолдарына сыймаған әскерлер 20 шақырымға созылып кетеді. Ұзын соңынан колонна бақылаусыз қалады. Бұл финдер үшін таптырмас олжа болатын. Осы кезде полковник Ялмар Силасов ұтымды шешім қабылдайды. Ақматаға оранған сарбаздар шаңғымен сырғып, қос қапталдан оқ жаудырады. Қармен шағылысқан шаңғышылардың нысана қалу оңайға түспейді. Кескілескен шайқаста қызыл әскер 3000-нан астам адамнан айырылып, кері шегінуге мәжбүр болады. Финдардың 900 сарбазы қаза тауып, 2000-ға жуығы жараланады. Бұдан кейін де финдар кеңес одағының шабуылдарын сәтті тойтарады. Шағын топтарға бөлінген мергендер шаңғымен зулап келіп, тұтқиылдан соққы беру әдісін сәтті қолданады. Бейтаныс ұрыс тактикасын әзірленбеген қызыл әскер есепсіз шығынға ұшырайды. Осыдан кейін қарулы күштер де шаңғы спортына ерекше мән бере бастайды. Жауынгерлік дайындық бағдарламасына енгізеді. Ал бүгінгі жарысымызда мысалы жаңа әрбір команданы ер азамат мен қарулы күштердегі қызметкер әйел азамат екеуі бірге арналып эстафетасымен жаңағыдай бірлесіп жүгіріп екінші адамның әлі жетпеген кезде бір бірін белдеулерімен сүйреп сондай әдістер рұқсат беріледі. Сонымен қоса келген кезде әрбір ату кезінде арнайы оқтар беріледі, сол оқтармен тигізу керек. Егер сол тигізбеген жағдайда штрафтық айналым бар, сол айналыммен қосымша жүгіріп өз мәресіне дейін жету керек. Шапшаң сырғанау, мүлтіксіз ату, әріптесіңді жолда қалдырмау жарыстың басты талабы. Бұл майдан даласында жауынгердің бойынан көріну тиіс ең басты қасиеттердің бірі. Жалпы әскери спорттың кез келген элементі соғыс тәжірибесінен алынған. Ал спартакиадан өткізудің басты мақсаты осы ізгі қасиеттерді қалыптастыру болып табылады. Армия спортының жалпы болашағын айтатын болсақ, ол екі тармаққа бөлуге болады деп айтады. Біріншісі сол әскери құрылымдар арасындағы өткізіліп жатқан спорттық бұқаралық іс-шаралар. Екіншісі жоғарғы спорт дәрежесіне бағытталған мәселелер. Бүгінгі көріп отқан шарамыздың бірі бұл қарулы күштердің бөлімшелерінен бастап, гарнизондарынан бастап, регионалдық командалардан іріктеліп келіп отырған өздерінің физикалық деңгейін көрсету мақсатында жасалып отқан жарысымыз. Кезінде дүркіреп тұрған ЦСКА одақтың ыдырауымен тоқырауға ұшыраған. Қазіргі таңда орталық армия спорт клубы бұрынғы даңқын қайтаруға күш салуда. Базаларды жаңғыртып, төл түлектерін тәрбиелеуге талпынуда. Бізде материалдық база жаман емес. Мысалы, Алматы орталық спорт клубының Алматыдағы оқу-жаттығу орталығы бар. Онда штаттық командалармен қоса, сол Алматы қаласында тұратын ұлттық құрама командаға кіретін командаларын бірлесіп оқу-жаттығу ойындарын өткізіп өздерінің жетістіктерін шыңдап жатыр. Кәсіби спортшылармен тәжірибе алмасу белсенді жүргізеді.
кейбірін бапкер ретінде қарулы күштер қатарына қабылдаған. Солардың бірі даңқты альпинист Мақсұт Жұмаев. Ол арнайы мақсаттағы жасақтарға биік шыңдарды бағындырудың әдістерін үйретеді. Нәтижесі де жаман емес. Армия ойындарының аясында өткен Эльбрус шеңбері сайысында Қазақстанның барлаушылары қола медаль еншілеген. Сонда Иран, Үндістан және Өзбекстан сияқты мықты командаларды артта қалдырды. Дәл сол сияқты қысқы спорт түрлерін де қолға алуда. Оны жарыстағы бәсекелестік деңгейінен байқауға болады. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің 16-шы спартакиадасындағы бәсекелестік барлық командалар өте жоғарғы дайындықта келген. 17 команда менен біз бақ сынастық. Өзіміз екі команда келдік. Шығыс өңірлік қолбасшылығының командасы және Семей гарнизоны. Біздің бәсекелесіміз осы Щучинск қаласының кадет корпусының командасы жоғарғы дайындықта болды. Біз соларменен бақ сынасып, аз ғана басымдылықпен бізді ұтып, біз екінші күміс медальға ие болдық. Кадет корпусының командасы әскери эстафета сайысында да ешкімге дес бермеді. Туған жердің желеде жәрдем демекші сержант Полина Саутиева бірден суырылып алға шықты. Атыс жаттығуында мінсіз орындады. Екі шақырымдық жолды бәрінен жылдам жүгіріп шықты. Сөйтіп әріптесіне айтарлықтай басымдық алып берді. Именно стрельба из вот этого оружия на стрельбу из автомата. Дәл осы мылтықпен жатқан адам автоматтан жақсы ататын болады. Себебі бұл өте сезімтал қару десем болады. Атқан кезде қаққан қазықтай тұрмасаң тигізе алмайсың. Әскерге келмес бұрын биатлонмен айналысқан едім. Сондықтан Калашников автоматын игеру маған өте жеңіл болды. Для обработки спуска и точности стрельбы. Полина бала жастан шаңға тұрған екен. Кәсіби спортшылардан кем жүгірмейді. Жаттығу барысында 5-6 шақырымға дейін жүгіріп өтеді. Сондықтан 2 шақырымдық жарыс жолы ешқандай қиындық тудырмады дейді. Кейбір қыздар жақсы жүгіргенімен мылтық атуда мүлт кетіп жатты. 10 шақырымдық жолды жүгіріп келіп, 4,5 келілік қаруды қолға алып ату өте қиын. Себебі адамның сіңірлері тартып, қол дірілдеп, алыстағы нысананы бірден таба алмайды. Сондықтан да жақсы жүгіргенмен дәл тигізіп кету екі талай. Жарыс өте тартысты өтті. Трибуна толы көрермен жоқ демесеңіз, әлемдік деңгейде өтетін биатлон додасы іспетті. Командалар жеңісті қолдан бермеу үшін бар күшін салып жатты. Барлығы 17 команда қатысып отыр. Қорғаныс күштерінен. Оның ішіндегі біз кешегі жарыста 9-шы орында келдік те, бүгінгі общий масштаб деп айтылады. Общий масштабта 17 қызғы жүгірді, онда мен 4-ші не 5-ші болып келдім. Өте ауыр, физикалық мықты болу керек адам. Осы кеше 10 километр жүгірген ол бізге өте қиын түсті. Әскери шаңғымен. Тек қана сол жүгіріп өттік. Конькимен тебу мүмкін болған жоқ. Бірақ арасында мен шығыстан келген, шығыс өңірлік қолбасшылықтың қыздары да жігіттері де мықты дайындалған. Олар тек қана коньковый видпен жүгіріп келді. Жасымен кәсіби шаңғымен жаттығатын көрінеді. Сондықтан жарыс жолында қиналған. Бірақ командалас жұбы әскери шаңғыны жатырқамады. Нәтижесінде жүлделі 3-ші орынға жайғасып, әскери әуе күштерінің нәтижесін жақсартты. Жалпы әскери шаңғылардың бір жақсы жері, бұлар таулы қыраттарда тепкенде жақсы, себебі анауына ойқылдарға түскен кезде сынып кетпейді. Бірақ кәсіби шаңғыдан қарағанда әлде қайда ауыр және сырғанаған кезде жеңіл жүрмейді. Себебі оның табанына май жағылмайды. Көрдіңіздер ме жалпақ? Міне, сондықтан да әскери спорт қашанда да кәсіби спорттан ауыр болады. Қайырлы таң ұлттық арна көрермендері. Ақтың молаятын, тіршіліктің жаңғыратын, өмірдің жаңаратын Наурыз мерекесімен баршаларыңызды Ақсау ұжымы шын жүректен құттықтайды. Қымбатты көрермен, әз Наурыз құтты болсын. Ал біз бағдарламаны Сәлімхат Айдармен әрі қарай жалғастырамыз.
Сәлеметсіздер ме, ақ сау тожыма. Алматы облысым, Үшарал қаласым, 24-84 әскери бөлімінде абыройлы міндетін атқарып жүрген ұлымыз Сәтбай Жансұлтан Ергешұлын 19 жасқа толуымен шын жүректен жақындары құттықтайды. Жете бер аңсап күткен тілегіне, қылаудай дақ түспесін жүрегіне, отанның, ел жұртыңның мақтаны бол, алды бол қатарының бұл өмірде. Хат жолдаушы атанасы Ергеш Жазира және іні қарындастары. Қордай ауданына қарастым 20-38 әскери бөлім сарбазы Райман Алдияр Нұрболұлына анасы, қарындасы, інісі дұғай-дұғай сәлемін жолдауда. Отан алдындағы азаматтық борышыңның санаулы қалған күндерін абыроймен өтеп ортамызға оралғайсын. Хат жолдаушылар жақындары. Бауыржан Момышұлы атындағы 28-237 әскери бөлім ұжымы, қатардағы жауынгерлер Осымов Азамат, Жалелбердиев Нүркен, Дауытбай Мақсат, Мұратшин Андрейді өткен туған күндерімен шын жүректен құттықтайды. Әскери өмірдің қиындықтарына мойымай, мықты ер азамат болып, ел қорғайтын, жер қорғайтын қорған болыңыздар. Мен қатардағы жауынгер Қуан Мұхамед 24-84 әскери бөлімінде жауынгерлік борышымды өтеп жатырмын. Осы сәтті пайдалана отырып, Алматы қаласындағы ата-анама, достарыма сәлем жолдаймын. Мен қатардағы жауынгер Айтжан Қайбек Бисенғалиұлы 24-84 әскери бөлімінде өзімнің отан алдындағы борышымды өтеп жатырмын. Осы сәтті пайдалана отыра Қарағанды қаласындағы әке-шешеме, достарыма сәлем жолдаймын. Алматы қаласы 61-993 әскери бөлімінде отан алдындағы борышын абыроймен атқарып жүрген тағы бір сарбазымыз Сағынғали Дулат Бақытұлын жаңа жасқа қадам басуымен құттықтаймыз. Дене саулық, бойыңа күш қуат тілейміз. Ата-анаң, әжең, бауырларың сені асыға күтуде. Петропавл қаласын 66-37 әскери бөлім жауынгері Оспанов Нұрхатқа сәлем жолдаймыз. Отан алдындағы борышын абыроймен адал атқарып келгейсің. Сәлеммен отбасың, достарың және сүйіктің. Біздің елдің жігіттері, жігіттердің сырттаны, кеше өткен батырлар мен ақындардың ұрпағы қайда жүрсе қалың елдің намысын қорғайтын өз елінің ұлтаны мен өз елінің сұлтаны. Мен қатардағы жауынгер Көпжап Алмат Теміртайұлы 24-84 әскери бөлімінде азаматтық борышымды өтеп жатырмын. Қарағанды облысы Жәйрем кентіндегі ата-анама, туысқандарыма, достарыма сәлем жолдаймын. Шымкент қаласы 65-06 бөлім сарбазы ағамыз Аманкелді Азамат Қайыржанұлын өткен туылған күнмен шын жүректен құттықтаймыз. Біз сені қатты жақсы көреміз. Қайда жүрсең де аман бол. Ізгі тілекпен ата-анасы Қайыржан Баян, інілері және қарындастары. 24-84 әскери бөлім Жоңғар заставасында отан алдындағы борышын өтеп жүрген жауынгер бауырымыз Жүнісов Олжас Нұржасұлын 21 жасқа толуымен шын жүректен құттықтаймыз. Әрдайым аспаның ашық болып, ісің табысты, денсаулығың мықты болсын. Қымбатты көрермен, осындай керемет көңіл-күйде сәлемхат айдарын аяқтаймыз. Мереке тағы да құтты болсын. Біздің әлеуметтік желідегі парақшамыз өзгерген жоқ, төменде көрсетілген мекенжайға хат-хабар қалдыруды ұмытпаңыздар. Келесі аптада ұлттық арнада қайта жүздескенше.